бар. Бірден мынау қаржылық сауаттылық деген бір өте қыңыр қиын тақырып, соны сіздермен талқылайық деп отырмыз. Студияға бірден қонақтарымыз шақырсақ, парламент мәжілісінің депутаты Ғазиз Құлахметов. Экономист, аналитик Ернар Талғатұлы. Береке. Бизнес сарапшы Елбол Естайұлы. Дауыс, дауыс қайда? Мен түсінем, 11-ден астық, шаршадық, бірақ өз даусымызды өзіміз көтерейік қанеке. Жастар ғой мына жерде. Сосын кәсіпкер, блогер Бақтияр Өсірбекұлы Мырзаны ортаға шақыруға рұқсат етсеңіздер. Қымбат спикерлер, студиямызға қош келдіңіздер. Қазір достар, осы жерде студия отырғандар, басында кредиті барлар қолын көтерсінші. Шын көтеріңіздерші. Қорқатыны қарасыз, жартылай ғана көтереді жастар. Қазір әсіресе жастардың арасында, студенттердің арасында осы кредит алу, қаржылық сауаттылық мәселесі өте асқынып тұр, ұшығып жатыр. Оның үстіне қазақстандықтардың 39-51% ғана қаржылай сауатты екен, қаржылық сауаты бар. Бұл дегеніңіз халқымыздың басым бөлігі, жартысынан астамы қаржылық сауаты жетіспейді дегенді білдіреді. Біз неге кредит ала береміз? Біз неге күн сайын қаржылық пирамидалардан мыңдаған адам жапа шексе де, ондаған қаржылық пирамида ұйымдары жабылса да, неге алаяқтарға алданып қала береміз? Қалай ойлайсыздар? Ипотекалық қарызы бар, қаржы министрі де бар біздің елімізде. Жалпы енді ақшаның төңірегінде жүргеннен кейін, ақшаның ұқыптылығы, ақшаның не екенін түсініп білу соңғы мезгілде, мысалы, жастардың арасында да өте маңызды мәселелердің бірі. Бұл көптеген озық елдердің, өркениетті елдерде кәдімгідей 5 жастан 105 жасқа шейінгі аралықтағы адамдардың үздіксіз өзінің сауаттылығын, қаржы сауаттылығын арттырып отыру деген өте маңызды мәселе. Мәселен кейін Австрияны алатын болсақ, 3-ші класс пен 5-ші класстың арасында мына математика пәнінің ішінде бір пән аралық сабақ есебінде береді. Ақша не, банкнот деген не, оның жұмсалу мүмкіндігі қандай? Бастауыш класстан бастап дейсіз ғой. Кәдімгідей беріледі. Yeah. Басқа мысалы ақшты алатын болсаңыз, Нидерландыны алатын болатын болсаңыз, кәдімгідей мысалы студент мектеп оқушыларының арасында білімін жетілдіру, сауатын ашу үшін мәселен кей апталықтар ұйымдастырады, айлықтар ұйымдастырады. Yeah. Бізде де ел ішінде мемлекеттің қаржы сауаттылығын арттыру тұжырымдамасы бар 24-ші жылға шейін. Бірақ негізгі мәселе қазір біз 2018 бен қазіргінің аралығында қаржы сауаттылығы артқан адамдардың пайыздық үлесін айтатын болсақ, 35%-дан 38%-ға өсті дейді. Бірақ шындай түрде оны қандай критерийлермен белгіленгені толық ашылмай жатыр. Сондықтан да бұл ұлттық экономика идеологиялық тұрғысынан өте маңызды болып жатыр. Өйткені сауаты бар, білімі бар, ақшаға деген ұқыптылығы бар адам өзінің, әлбетте әр адамның өзінің мақсат қоятын мақсаты әртүрлі болуы мүмкін, бірақ оған жету жолдары да бір біріне ұқсас болатын болсақ, мысалы кәсіби сауаттылығы бар адамда қаржылықта, олар ертең күні қоғамды жаңа даму сатысына көтеретін мүмкіндіктер болып жатады. Әрине енді мысалы бізде де қарызы көп адамдар көп, сол мәселені шешудің мысалы мәселенің негізгі өзектілігі бұл жаңа саяси экономикалық қалыптастырудың қажеттілігі деген мәселе айтылып жатыр. Бұл осының алдында да айтылған идеология еді. Мемлекеттік тұжырымдама 2024 жылға дейін қазір нәтижесін беріп жатыр ма, жоқ па? Бір сөзбен ғана айтсаңыз. Енді нақты критерийлері біз үшін түсініксіздеу. Өйткені қаржы сауаттылығы екі қолы, екі аяғы сау адамдардан бөлек мүгедектігі бар адамдар үшін де өте маңызды. Бізде осы мәселені көтеру үшін мүгедектігі бар адамдардың қаржы инклюзиясы деген мәселенде қоғам үшін де өте маңызды. Рахмет, Елбол Мырза. Қараңыз. Бір басында 12 кредиті бар көп балалы ана өткенде біздің ашық алаң бағдарламасына хабарласты. Бір кредитті жабу үшін бірінен соң бірін алады, екінші деңгейлі банктерде кредит бермейтін болғаннан кейін микроқаржылық ұйымдарға жүгіне бастайды. Қарызды, қаржылық сауаттылықты қалай арттыруымыз керек? Мынаны оқу керек деп айтамыз ба? Жоқ, ананы оқу керек дейміз ба? Жоқ, бәлкім қазір не көп, курс көп, не істеу керек біз? Мына қарапайым халықтың қаржылық сауаттылығын арттыру үшін айтыңызшы. Енді мен халықтың сөзімен сөйлейін. Вообще қарызды алып жатқан кезде, кредитті алып жатқан кезде оны екіге бөліп үйрену керек. Ақылды қарыздар бар, ақымақ қарыздар бар, да, мен сіздерге айтайын. Ақылды қарыз дегеніміз не ол? Ақылды қарыз дегеніміз сен алған затың ол өзін өзі жауып отыр. А біздің халық не істейді? Телевизор алады, холодильник алады, сонымен азаннан кешке шейін жұмыс істеп келеді, да, мен қазір халықтың сөзімен сөйлеп жатырмын аузыммен. Одан өзінің айлығын алып қара терге түсіп бір жыл немесе 5 жыл төлейді сол кредитті. Бұл не дегеніміз? Ол өзінің өмірін
өзінің өмірін ауыстырып атыр, сол 5 жыл өмірін беріп атыр сол холодильникке. Сол үшін мен сіздерге айтайын, ең бастысы дұрыс мақсат қою. Мен сіздерге айтқым келетін ең бастысы дұрыс мақсат қою. Мақсатты да бөле біліңіздер. Мен сіздерге айтқым келетіні, қарапайым мақсаттар бар. Иә, ол сіздің қазіргі өмірлеріңізді жақсартады. Қазіргі өмірлеріңізді жақсартады. Шифонер аласыз, ремонт жасайсыз, машина аласыз. Иә, шикарный өмір сүріп аласыз. Бәрі Audi. Атаксыз қарыздарсыз. Сіздерге қазір стратегиялық мақсат құрып үйренулеріңіз керек. Бұл болашаққа пайдасы тиетін мақсаттар. Бұл қарапайым мақсат пен стратегиялық мақсатты бөле біліңіздер. Одан кейін мен сіздерге айтайын, көп жерде қалай қылады? Көп жұмыс істе дейді. Үш жұмыс істе, төрт жұмыс істе, жап дейді. Мен сіздерге айтайын, қаржылық сауаттылықты көтере алмасаңыздар, білмесеңіздер, 10 жұмыс істесеңіздер де ешқашан сіздерде ақша болмайды. Бұны бір мысал келтіріп түсіндірейін сіздерге. Тыңдаңыздар мені. Магазинге бардыңыздар. Толып тұр. Бірдеме сатып алдыңыз. Қолыңызды қалтаңызға ақшаны салып, төлейін деп отса, байқадыңыз, қалтаңыз тесік, ақша түсіп қалған. Не ойлайсыздар? Көбірек ақша салып алу керек деп ойлайтын ба едіңіздер? Қалтаң тесік болса, мен сіздерге айтайын, ағайындар, бауырлар, ешқашан ақша жинай алмайсыздар. Сол үшін қаржылық сауаттылықты арттыру керек бізге. Бұның модельдері бар, енді қараңыз, өте жақсы сұрақ, ереке. Бұның инструменттері бар, бұның модельдері бар. Финансовый счеттар дейді, бұның модельдері бар. Сол модельмен, мысалы, қараңыздар, определенная сумма түсті. Мен азанда бір таксиспен келе жатырмын да, и содан сұрақ қойдым. Қанша жыл таксовать етіп жүрсің десем, аға 15 жыл болды дейді. Осы таксовкада жүріп, қандай нәтижелерге жеттің, ақша жинай алдың ба десем, жинадым дейді. Ең бірінші 1 миллион қиын болды дейді. Бұл дегеніміз әдет. Ақша жинау әдетін қазір егер біз қолға алмасақ, өмір жинай алмай кетеміз. Ол бірінші финансовый модельдің бірінші жүйелендіру керек осын. Ақша жинауды үйрену керек дейсіз. Ақша жинап үйрену керек. Ол көбісі айтады, итак, жетпей жатыр, мен қалай жинайын дейді. Шынымды айтсам, бәрібір елбасымызға қанағаттанарлық жауап ала алмадым мен. Қаржылық сауаттылықты қалай арттырамыз? Бірінші, сіз ақша жинап үйрену керек дейсіз. Ал оны қалай үйренеді? Қайдан оқиды? Қазір екінің бірі блогер, екінің бірі мотиватор. Солай ғой. Курстарға бару керек па? Жоқ әлде қаржы министрлігінің, экономика министрлігінің сайттарында күндіз түні отыру керек па? Мен осылай ақша жинауды үйренемін деп не істейміз? Мен былай айтар едім бұны. Қысқа нұсқа. Біздер бай болып өмір сүру деген бар да, сапалы өмір сүру деген бар. Айырмашылығы не, мен оны былай келтірер едім. Мысалға бір кісілер просто азу үшін азат та, а бір кісілер денсаулық үшін азат. Енді осылай келтіретін болатын болсақ, мысалға бай болып өмір сүру деген не, бүгін қасыңдағы досың айфон алмайсың, соны айфон алғың келіп тұрады да. Ал енді сапалы өмір сүру деген не? Сапалы өмір сүру деген бүгін сіздің сабырлығыңыз арттырады да, бірақ 3 жылдан кейін, 2 жылдан кейін немесе сіздің артық ақшаңыз алынады да. Вот осындай нәрсеге келген кезде көп жағдайда біз қателесіп жататынбыз осы жерде да. Мысалға, Instagram-ның арғы бетіне қараймыз, социальный сеттің өзі минус бар, плюс бар ғой. Арғы бетіне қарасаң бәрі крутой. Но бірақ мен каждыймен кездескен кезде 90%-ы олардың өзінде кредит бар да. Себеп не болды? Себеп просто біз бай болғымыз келеді, біз мына показухада өмір сүргіміз келеді да. Қалтамызда көк тиын ақшамыз жоқ, бірақ айфон алғымыз келеді. Басты проблема. Сауатты қалай арттыратын болатын болсақ, просто қазір тоқтау керек не болса да. Болды. Мысалға қазір жаңа өзіңіз айтқан сияқты ғой, сіз екеуіңізде жоқ, бағана айттым мен, сіз екеуіңізде долларлық миллионерсіздер, құпияларыңызбен бөліскіңіз келмейтін сияқты. Жоқ, бөлсеміз, бірақ мақсаттан бастаңыздар деп мен. Вот инструменттің бірінші дұрыс мақсат таңдау. Жоқ, мен жаңа ана сөзім соңын жеткізе алмай қалдым да. Мысалға біздер де жұмыс таңдағанның өзінде де костюм шалбарды таңдаймыз да, ақшаны таңдамаймыз. Вот осы жерде мысалға бірінші пафос таңдаймыз. Мысалға банкке барып жұмыс істегіміз келеді, бірақ үйге барып огород еккіміз келмейді да. Бірақ огород еккенде мал баққанда орда ақша бар да. Вот осы жерде айтқым келіп тұр. Енді ең бір маңызды сұрақты талқылайық. Қысқа нұсқа әрқайсыңыз бір-бір пікірмен айтыңыздар, жарайды ма? Қазақстанда экономикалық белсенді 9 миллион 200 мың адам болса, сол 9 миллион 200 мыңның 7 миллион 200 мыңында кредит бар. 3 миллионға жуығы сол кредитін жаба алмай жүр. 800 мыңға жуығы кредитін 50 күннен артық, тіпті 1 жылдан артық жаба алмай келе жатыр. Қай кезде, ең алаңдататын сұрақ, қысқа нұсқа, қай кезде кредит алу керек, қай кезде кредит алмау керек? Әрине, кредит алма деп айта салу оңай, бірақ та адамның баратын соңғы бір есігі болу керек қой ол.
Жоқ, енді кредит алу дұрыс емес деп айтудың өзі қисынсыз. Бұл енді біздің күнделікті өмірімізде бар. Бұл қаржы инструменттердің бірі, ақша деген. Бұл қажеттілігіне қарай, егер жаңа жігіттер айтып жатқан, сіздің потенциалыңыз болатын болса, артыңызда жиған-тиған дүние мүлкіңіз болатын болса, алған дүниеңізге өз басыңызбен жауап бере алатын болатын болсаңыз, кәсіпкерлікпен, кәсіпкерлікпен шұғылдансаңыз, қысқа мерзімді, ұзақ мерзімді алу мүмкіндігі бар. Бұл жердегі негізгі мәселе, мысалы, біз жауапкершілікті тек білімі жоқ адамдарға итеріп салуымызға болмайды. Бұл жерде қоғамдық келісім болу керек. Бұл жерде мемлекеттің жауапкершілігі де бар. Сіз айтып жатсыз, мысалы, білімін қалай жетілдіреміз? Білімді жетілдіруге мүдделі ең алдымен мемлекет болу керек. Мемлекеттің қаржы институттары бар, уәкілетті органдары бар. Уәкілетті органдары бар. Оны жүзеге асыруға жауапты мекеменің атқаратын өзінің негізгі іс-шаралары бар. Соған біз ұқыпты болуымыз керек. Егер негізгі мақсат мемлекет үшін адам егер өзінің қолындағы дүние мүлкіне, байлығына шынайы түрде жауап бере алатын болатын болса, сіздің еліңіздің даму мүмкіндігі де еселене түседі. Жаңа бұл айтып кеткен спикерлердің айтуы дұрыс. Кредиттің еш қорқатын ештеңесі жоқ. Кредиттен қорқатын ешқандай қорықпау керек. Бірақ егер сіздің табысыңыздың 50%-дан жоғары кредитке кетіп жатса, сіз финансовый сіз сауаттылығыңыз төмен дегенді белгілі. Ең бір белгілерін бірі. Жабу мүмкіндігіңіз қалай? Иә, жабу мүмкіндігіңіз төмен сіздің қазір біздің яғни сіздің ойыңызша ақшаңыз 50%-ы асқа тамаққа жетіп жатса, кредит алуға болады, жетпесе алмау керек. Қазір бұл спикер айтып кеткендей, қазір бізде еліктеушілік көп. Қазір маркетингі, мінез құлқы экономикасы деген бар. Бізде күн сайын реклама жүріп жатыр. Ананы ал, мынаны ал деп. Импорттық тауарларды реклама жасап жатыр, тағы да тауарлар жасап жатыр, телефон ал, телевизор ал деп. Ол тауарлар, мысалы, пассивтік, сіздің тапқан... Пассивтік кіріс болып табылады. Пассивтік кіріс болып табылады. А егер сіз активтік кіріске алсаңыз, мысалы, жаңа бизнес ашуға, немесе сол өзіңіздің ақшаңызды бір нарықтық фондтарға ақша салсаңыз, облигацияларға салсаңыз, сіздің ақшаңыз өзіңізге жұмыс істесе, оның ешқандай қорқатын ештеңе жоқ. Сол сіздің тапқан кірісіңіздің 30-20-30%-ын алып қойсаңыз, сол финанс сауаттылыққа жатады деп ойлаймын. Осы облигация, инвестиция дегеннен шығады. Қазір еліміздегі ұлттық компаниялар құнды қағаздар. Мемлекеттік ірі компаниялар, квазимемлекеттік сектордағы компаниялар өздеріңіздер өздерінің акциясын сатылымға шығарып жатыр. Бірақ көпшілік осы жерде де айтуға болатын шығар, көпшілік соның қандай пайдалық білетін, не беретін және қанша жыл деген қанша ақша болатынан хабардарсыз ғой. Осы саясатты қалай ыңғайлауға болады? Қалай ойлайсыздар? Елдің бәрі хабардар болу үшін, елдің барлығы осы инвестиция нарығына кіру үшін. Бізде ресми мәлімет бойынша жалпы құнды қағаздармен жұмыс істейтін Қазақстан халқының 1%-ден аспайды. Ол біздің саясаттан бөлек жаңағы айтып жатқан қаржы сауаттылығымызға тікелей қатысты. IPO-ға келетін болсаңыз, мәселен ки, IPO-нда IPO-сы бар. Сіз бір 10 акция сатып аламын, 100 акция сатып аламын деп өзіңіз байып кетем деген дүниеден біраз енді қиялилау идея, бұны шындығын айтқан керек болса. Бұл кәдімгі түрде трейдерларды жалдайтын, үлкен қаржы қорлары жұмыс істейтін кәнігі бизнестің бір түрі. Бізге бұған дейін әрине, мысалы, әрекет істелініп жатыр, ол не үшін керек? Бұл ең алдымен сол IPO-ға шығатын компаниялардың өзінің әлеуетін жақсарту үшін керек. Бұл халықтың белсенділігін ішкі нарықта қоздырудың сәті түспейді одан ешқашан. Соны есіңізде ұстағаныңыз дұрыс. Солай ма? Әрине. Мен айтып кетейін, иә. Кеше осы Қазмұнайгаздың IPO шықты, жазып жатыр да. Мен қарызға алып IPO-ға ақша салсам бола ма дейді да. Вот осы жердің өзінде жоқ қате кетіп қалды да. Неге? Өйткені қазір вообще адамдарда мынандай не болу керек та. Бірінші, әр адамда қажеттілік бар. Біз пещерада өмір сүріп жатқан жоқпыз, қажеттілік бар. Қарызымыз бар, үйдегі бала-шағамыз бар, жүріп тұруымыз бар. Одан кейін қорғау деген бар да, сол қажеттілікті. Одан кейін болашақ деген бар да. Осы екі үшеуіне кеп тоқталатын болсақ, мысалға қажеттілігіңіз айына 500 мың болатын болса, сіз бірінші сол 500 мыңды қалай табудың жолын ойластыру керекпіз. Одан кейін қорғау. Егер де сіз қажеттілігіңізді әрі қарай қорғағыңыз келсе, онда сіз 1 миллион табуыңыз керек та, бір айда расходыңыз 500 мың болатын болса. Яғни бұл жерде не істейміз? Уже еңбекке көңіл аударуымыз керек. Ал үшіншісі, егер де сіз уже қажеттілігіңіз бар, қорғандыңыз, содан кейін бар жаңа IPO бар, инвестиция бар, немесе басқа да бір жолдарға салуға болады. Біздің спикерлеріміздің айтып жатқандар сіздерге пайдалы болып жатыр ма? Ендеше соңғы сұрақ, мемлекет екі рет
қатарынан кредиттік амнистия жүргізді. Осындай амнистиялар, ертең өз қарызын жаппай қойшы, кредитті қайтармай қойшы деген масылдық қалып келмей ме? Қысқа нұсқа бізде бір минут уақыт қалды. Банктардың жағдайын жеңілдетіп отыр ол. Болды. Халыққа пайдасын алып келетін шығар, кредитін жауып тастады. Ол қайтадан ертең барып кредит алады ол. Кредит алмақ ол кім кепіл береді? Дұрыс па? Ол банктардың алмай жүрген ақшасын бәрін қайтадан өтеп береді мемлекет. Банктарға пайда ғой бұл, мен сіздерге. Бұл жерден былай айтар едім да. Былайша, инвестиция деп атсыздар да. Инвестицияны оның қазір ақша ұйықтатқын кеп атыр ма? Жаса. Бірінші тәйте бизнес жасап көріңдер, кәсіпкер болыңдар. Кейін барып уже ақша пайда болады ғой лишне. Пожалуйста, можно инвестициямен айналысуға болады. Қарапайым сөзге айтқанда. Вот қаржылық сауаттылық деп атсыздар да. Қаржылық сауаттылық. Көп адамдар ақшам жоқ деп қайғырып отыр. Бірақ кім білімім жоқ деп қайғырып отыр? Оха. А, оқмадым деп кім қайғырып отыр? Рахмет. Қазір оған ойланатын мәселе екен, бізге берілген уақыт осымен тәмамдалды. Қымбатты достар, қымбатты әріптестер, спикерлер, уақыт тауып келгендеріңізге алғыс айтамыз. Қарыз күліп келеді, жылап қайтады. Кез келген ақшаны, оның үстіне банктен алған ақша ол сіздің ақшаңыз емес екенін ешқашан шығармаңыз. Мақтаншақтық, мал шашпақтыққа салынбайық. Көрпемізге қарап көсілетін уақыт келді.